Ал Ригада, Казахстан мен Латвия арасындағы ақпараттық технологиялар және инновация саласы жөндегі серктестік жай талқыланды. Сонда қазақстандық делегаттар латвиялық стартапшылармен арнайы кездесті. Жасыл технология, медицина, құрылыс, табиғи ресурстарды игеру және қаржы мәселесі. Бұл латвиялық жас мамандардың қазақстандық әріптестерімен тәжірибе алмасуға дайын ауқымды салаларының дені. Олар өз жобаларын біздің нарыққа енгізіп қоймай, бізден де стартап командаларды тартуға ниетті. Осы арқылы Латвия Еуропаға бастар қақпа болуы ықтимал. Бір жыл бұрын стартап виза туралы заң қабылданды. Бұл Латвияда қызметін бастағысы келетін авторларға мүмкіндік береді. Тіпті олар Еуропалық одаққа мүше болмаса да, біздің елге виза алып жұмыс істей алады. Осылайша Латвия арқылы Еуропалық нарыққа енуіне болады. Біздің елге ұсынылған стартап жобалардың көбі әлемде нәтижелі жүзеге асып жатыр. Республикада коммерциялану реакторы да бар. Бұл халықаралық алаңда ғалым инноваторлар мен кәсіпкерлер бас қосып технологиялық жобалардың коммерциялануына жол ашылады. Бұл 8 жыл бойы әлемде айрықша істерді атқарып, ақша тауып қоймай, нақты ірі жобаларды жүзеге асырып келе жатқан белгілі ғалымдарды, кәсіпкерлерді біріктіретін алаң. Оған өмірді өзгертуге бағытталған жоғары технологияны коммерциялау, ғылымнан өнім жасау жатады. 8 жыл бойы осы жұмыстарды атқарып келеміз. Қазақстандық ғалымдармен де байланыс орнатқанбыз. Қазақстандық тарап Латвияның ақпараттық технология және инновация саласында мамандармен байланысты әлі де нығайтуға ниет білдіріп отыр. Халықаралық жасыл технология және инвестициялық жобалар орталығы сияқты құрылымдар бізде бар. Таяуда өткен Астана экономикалық форумында үкімет басшысы оны ресми түрде таныстырған болатын. Осындай IT стартап орталықтары құрылып жатыр. Осылар арқылы бастамаларды байланыстыруға жетте бойлайым. Латвиялық мамандардың жоғарғы технологияларды пайдалану арқылы жүзеге асырылатын қызмет көрсету, құрылыс және адами капитал бойынша бастамалары қызық. Бүгін адами капиталды қайта дайырлаумен айналысатын стартап жайлы айтылды. Бұл жобалардың бірі ересек адамды ертеңгі күнге деген сенімін жоғалтпай, жаңа қызмет тауып, жұмыс істей бастауын қамти алады. Келесі кездесу Қазақстанда өтеді. Онда латвиялық жобалаушылар өзінің инновациялық жобаларын біздің елде таныстыра алады. Айжан Жұматаева, Мерей Мұратханқызы, Марина Петрова, Сергей Самойлов, Хабар 24, Латвия.